Тұрар Рысқұлов ауданында квартет зауыты іске қосылады. Өндіріс орны ашылған жағдайда 100 ауыл тұрғыны жұмыспен қамтылып, өңір экономикасының дамуына оң әсерін тигізбек. Сонымен қатар ауданға салық түсімдері де артатын болады. Бұл жаңалықта бүгін Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов Тереңөзек ауылы тұрғындарымен кездесуінде айтты. Оны ауданға келген мүдделі инвесторлар да қолдады. Себебі Тұрар Рысқұлов ауданында қазір квартит тасының мол қоры табылып отыр. Егер таудан табылған қазба байлықты кәдеге жаратсақ, ұтарымыз көп. Аудан экономикасына пайда, салық пен жаңа жұмыс орындары. Алайда негізгі мәселе халық денсаулығы болғандықтан, бірқатар тұрғындар экологиялық мәселелерге қатысты сұрақтарын қойды. Ертең мынау кварцит өндіру барысында қандай да бір экологияға, адамға, малға, жан-жануарға зиян жоқ бұның? Соны нақтылап айтып өтсеңіздер екен. Бұл ашылатын кен орнында осы жергілікті тұрғындар 80% жұмыс істесе деп атыр. Сонан кейін жаңағыдай, егер де олардың мүмкіншілігі болса, жастарды оқуға тартып, сол кен орнына оқытып, ары қарай жұмыс істейтіндей жағдай жасаса. Аталған сауалдарға тиісті жауап берген аймақ басшысы өндіріс орны іске қосылса, ауыл аймақ облыс экономикасына тигізер пайдасы көп. Таудан табылған квартит кені денсаулыққа кері әсері жоқ. Кен орны арнайы сараптамадан, тәжірибеден өткен дейді. Кварцитке келетін болса, кварциттің. Сіздермен кеше осы екі күн бұрын арнай мамандар жолықты, сөйлесті. Анау жаңаға денсаулыққа зиян келеді, келмейді деген әңгіме көп болды ғой. Біз мысалы, мынау Шу қаласында, Шу ауданында естіп отырсыздар ғой, Қазақстан компания жұмыс істейді. Сол төңіректе тұрған 5 елді мекеннің адамдарының ауырғанына талдау жасадық. Ешқандай өсім жоқ. Мен сұранатыным, мынау ресми түрде беріп атқан ақпаратқа сену керек. Мамандар тарапынан беріп атқан ақпаратқа. Жиын барысында сөз алған инвесторлар да бұл өндіріс орнының пайдалы тұстарына тоқталды. Мәселен, 250 миллион тонна квартит бар бұл өндірісте. 5-6 мың адам жұмыс істесе, арнайы карьерлерден аққан суды да еш қорықпастан қажетке жаратуға болатындығын айтады. Ал енді квартитқа карьерге келетін болатын болсақ, мынау квартиттің ішінен шығып жатқан сулар бар емес пе, таудан аққан. Солардың бәрін біз зертханаға апарып тексердік. Ол зертханадан шыққан тастың ішінен шыққан су өте жаңағы даже ішуге жарайтын су. Өзіміз осы 4 жылдың ішінде сол судан ішіп, жеп, сүйіп жатырмыз. Өзім басына талай бардым ғой. Мына турба қойып қойғанбыз, турбадан шығып атқан суды ішіп жатырмыз. Оны енді білмеймін, бір кісілер айтты дейді, ол рас па, өтірік па білмеймін. Зиян екен халыққа, басқа екен дейді. Онда ешқандай зиян еш нәрсесі жоқ. Бүгінге дейін бәрі зерттелген. Айта кетсек, кездесу барысында ауыл кәсіпкерлері шығынға ұшыраған шаруаларға 10 миллион теңге көлемінде қолдау көрсететінін айтты. Еске сала кетсек, Тереңөзек ауылы маңындағы тауларда бір үйір жылқыға найзағай тиіп опат болған еді. Тосыннан келген табиғи жағдайға тосырап қалған кәсіпкерге енді қолдау көрсету азаматтығы істейді ауыл азаматтары. Ардақ Сапибулла, Ермек Кеншінбек, айқын ақпарат, Тұрар Рысқұлов ауданынан.